биылғы жыл өзі үлкен ұлы оқиғаларға толы болып тұр. Бұл біздің мұндай оқиға толы болатын себебінде үлкен себебі бар. Бұл біздің егемендігіміздің гаранты дейді. Мына өзіміздің президентіміздің тікелей еңбегінің арқасы ғой деп есептеймін. Ел болған соң оның басшысы болу керек, баста көш басшысы болу керек. Біз бақытты ұрпаққа жатамыз. Мысалы өзім бір формациядан екінші формацияға өттім. Мен жақсы өттім деймін. Жақсы келген себебім осындай біздің көш басшымыз өте орнықты, өте сыйлы елге нағыз көреген басшыға тап болдық деп есептеймін. Біз мысалы өзі салыстырмалды ғой өмірде. Біз шетелде де басқа елдерде де көп боласың. Сонда өзіңнің еліңнің құндылығын сол жерде сезінесің. Мына өзіміз елде жүргенде көп сезіне бермейміз. Шетелде сеніңнің еліңнің қандай екенін, басқа елмен салыстырғанда сенің тұғырың жоғары, биік екенін біліп тұрасың. Өйткені біз егемендік алғаннан кейін біздің президентіміз елді жауып алған жоқ, біз ашылдық елге, бүкіл әлемге ашылдық. Біздің жігіттермен балаларымыз, қыздарымыз шетелге шығып білім алды. Қай білім, қай университетке түсеміз десе де, олар сонда барып өз білімін алды. Сол жерде жұмыс істеймін десе, қайтып келіп елге тигізейін десе, ешкім осын істеме деп айтқан жоқ. Және де біздің мемлекет оларға грант бөлді, оқуға ықпал жасады. Сен осыны бітір, елімізге керексің деп. Осыны біздің жастар сезінді. Міне еліміздің мықтылығы осында деп есептеймін. Және біздің еліміздің мықтылығы, біз бөлінгеміз жоқ. Қалай өмір сүрдік, қаншама халықпенен солай өмір сүріп келе жатырмыз. Сен балқарсың, не болмаса сен орыссың, сен болмаса әзірбайжансың, не болмаса сен кәріссің, сен неміссің, сен пәленсің, түгенсің деп тіпті айту емес, миымызға да кірген жоқ. Баяғыдан ата бабамыз солармен қалай өмір сүрді, әкелеріміз дәл солай өмір сүріп келеді. Мысалы менің кіші шешем балқардың қызы. Одан да балалар өрбіді. Олар мен еш уақытта мысалы сол кісі балқар деп ойлағаным жоқпын. Кейін есейгеннен кейін ғана осындай балқар екен сол шешеміздік. Менімше ол шешеміз қазаққа бергісіз ана болды, үлкен ана болды. Міне бір ғана мысал. Мысалы мен кішкентай жастайымнан мен ауылда өстім. Ауылда біздің көрші, дәл біздің үйдің қасында қалмақ, орыс, балқар, шешендер тұрды. Міне осындай ауылды өстім. Нағыз қазақтың ауылы болатын, бірақ солар бірге тұрды. Мен еш уақытта соларды бөтен елге де ойлағаным жоқпын. Осылармен бірге туғандай, бірге өскендей болдық. Ал биылғы мына ассамблеяның 20 жылдығы дейді. Бұл әлі мәңгі осылай өмір сүреміз ғой деп ойлаймын. Себебі 20 жылдық бір меже ғана. Ол атам заманнан келе жатқан халықтар, осы 40-шы жылдары қалай келді біздің елге, дәл солай өмір сүріп жатырмыз. Олардың да отаны осы деп есептеймін. Өйткені мысалы осы Қазақстаннан кеткен, мысалы Түркиядан да кездестірдім. Осы Қазақстаннан өздері Түркияға жол түсіп барғанда жүгіріп келіп, іздеп келіп, сәлем беріп, еліміз аман ба, халқымыз аман ба, жер суымыз аман ба деп келіп сәлем беріп жатқан татарларды, түрік азаматтарын, әзірбайжандарды көрдім, мысалы кездестірдім. Сонда осы бірге болғандығымыздан бақыттымыз ғой деп есептеймін. Мысалы отан соғысы міне 70 жылда жеңіске деп атамыз. 70 жылда жалғыз ол отан соғысын мына орыстар жақта болғандықтан орыстар ғана емес, онда қазақтардың да отан соғысы ол. Соға қатысқан жаңа бізбен шауып барған шешендердің де, мысалы балқарлардың да, өзбектердің де, қырғыздардың да, тәжіктердің де ол отан соғысы. Өйткені біздің әкелеріміз сол біздің бүгінгі күніміз үшін, бүгінгі осылай дәл сөйлеп тұру үшін мен олар сол елімізді қорғады. Елімізге бері жібермеді олар. Сөйірді қорғап өз қанын сөйірге төкті, сөйірде қалды бауырларымыз. Бірақ біз аман қалдық. Яғни сол өмірді бізге аманат етіп сыйлады. Ал бұл сол аманатты кейінгі ұрпаққа жеткізуіміз керек. Міне жеңіс деген осы 70 жылдық. Қазақ хандығымыздың биыл 550 жылдығын атағалы отырмыз. Мысалы егерде сол қазақ хандары болмаса,
ел басқарып, елді ұйымшылдыққа, бірлікке тартқан хандар болмаса, осы күнге жетер мейдік, жетпес едік. Осыншама жер болар мейді біз осыншама қарап тұрсаң. Анау шетіне, мына шетіне дейін күндеп айлап жетесің мысалы. Анау шетіне, мына шетіне төрт бұрышы еліміздің қаншама кеңістік көрген, білген хандығымыз, қалайда еліміз аман болсын, жұртымыз аман болсын, жеріміз кең болсын, кейін ұрпағымыз кең жүріп, кең тынсасын деп, сон шама жерді шамасы келгенше бізге аманат етіп қалдырды. Біздің алдымыздағы аталарымыз соны бізге аманат қылды. Енді бізді Алла жасса, бізді кейінгіге тап түйнақтай етіп, ешқайда төгіп шашпай, ешкіммен соғыстырмай, төбелестірмей, аман есен кейін ұрпаққа аманат етіп қалдыру. Бұл жер бізде мәңгілік болады ғой деп ойлаймын.